Шваркөл көмір акционерлік қоғамы шілденің орта тұсында аумағынан жүк көлігімен көмір шығаруға тыйым салған болатын. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі келіп түскен шағымдарға сүйене отырып, кеніштің бұл әрекетіне тексеру жүргізбек. Көмір өндіруші компания жақын маңдағы елді мекендерді қара алтынсыз қалдырмау үшін осындай қадамға барып отырғанын айтады. Оған қоса көмірге келген жүк көліктері кептеліс жасайтын көрінеді. Агенттік Қарағанды облысы бойынша аумақтық департаментке Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамының монополияға қарсы заңнаманы бұзу мәніне коммуналдық тұрмыстық көмірді алып кетуге тыйым салу жөніндегі іс-қимылын қарауды тапсырды. Бұзушылық белгілері болған жағдайда Қарағанды облысы бойынша аумақтық департамент монополияға қарсы ден қою шараларын қабылдайды. Елдегі орман өрттерінің алдын алу үшін үкімет резервінен 1,2 миллиард теңге бөлінеді. Бұл ақшаның көп бөлігі, яғни 940 миллиондайы өрттен авиациялық қорғау үшін 923 ұшу сағатын сатып алуға жұмсалады. Бұл туралы экология министрлігі хабарлады. 262 миллион теңгедей қаржыны Абай облысындағы алапат өрттен кейін істен шыққан тракторлар мен техникаларды жөндеуге бағыттамақ. Жанар-жағармай сатып алатын қаржы да осының есебінен бөлінгелі отыр. Үкімет жекеменшікке сеніп тапсырған кейбір нысандарды қайтарып алмақ. Өйткені теміржол саласында қызмет көрсететін кәсіпорынды емденгендердің алған активті талан-таражға салғаны анықталған. Премьер-министрдің басшылығымен осы мәселе талқыланды. Әлихан Смайыловқа ұсынылған деректерге сәйкес, мемлекеттен алған мүлікті ысырап ету фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Сот шешімі шыққанға дейін бұл нысан Қазақстан теміржол компаниясының басқаруына қайтарылды. Бұдан бөлек денсаулық сақтау саласында қызмет көрсететін активті де мемлекет меншігіне қайтару мәселесі қаралды. Мүлікті алған компания өзіне жүктелген міндеттемені орындамай, инвестициялық бағдарламаның шарттарын бұзған. Енді басқару тиімділігін тексеру үшін арнайы ведомствоаралық комиссия құрылмақ. Тамыз айында ел ішінде 370 мың тонна бензин тасымалдау жоспарланып отыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің хабарлауынша, қазір жол бойында 1047 бензин тиеген цистерна жүр. Олардың 341-іне АИ-95 маркалы сұйық отын толтырылған. Мұның бәрі алдын ала берілген өтінімдерге сай жүзеге асырылуда. Мұнай өңдеу зауыттары сол өтінімдерді толықтай қамтамасыз етіп отырған көрінеді. Бірер күн бұрын алматылықтар жанар-жағармай құю бекеттерінде АИ-95 маркалы бензиннің тапшылығына шағымданған болатын. Алайда энергетика министрлігі бұл жанармайдың тапшылығынан емес, логистикалық қиындықтарға байланысты туындаған мәселе деген еді. Яндекс.Го қазақстандық қолданушылардың деректер базасы Ресей федералды қауіпсіздік қызметіне берілетіні туралы ақпаратқа түсініктеме берді. Хабарламада Ресей заңдарының өзге елде күші жоқ екендігі айтылған. Яғни сервисті пайдаланатын қазақстандықтардың дербес дерегі ешбір шетелдік ұйымның меншігіне өтпейді. 1 қыркүйектен кейін ештеңе өзгермейді. Ал егер деректер қажет болса, мәселеге уәкілетті мемлекеттік органдар араласады және компания халықаралық қатынастар аясында ресми сұраухат жіберуі қажет болады. Ресейдің заңы Қазақстандағы сервиске жүрмейді. Бұл үрдіс 1 қыркүйектен кейін өзгермейді. Яндекс.Го сервисінің қызметін Қазақстанда көрсететін Яндекс такси корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолданушылардың дербес серіктерін Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес өңдейді және әркімнің құқығын сақтайды. Қызылорда облысының әкімдігі 3 жыл қатарынан Сырдария өзенінің арнасын тазалауға бөлінген бюджет қаражатын игермеген. Биыл да берілген қаржы түртілмей, облыс басшылығы қол қусырып қарап отыруы мүмкін. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов мәлімдеді. Министр су тасқынына қарсы шараларды кешіктірген аймақтарды да атады. Бұл тізімде Қызылорда, Түркістан, Батыс Қазақстан мен Атырау облыстары бар. Шәріпхановтың сөзінше 2021-23 жылдарға арналған су тасқынына қарсы жол картасының уақытылы орындалуына да осы облыстар әрекетсіздігі себеп келтірген. Түркістан, Жамбыл және Алматы облыстарында су басу фактілері жыл сайын арық жүйелерін дайын болмауына байланысты тіркеледі. Қостанай облысында жоспарланған жол картасының 6 іс-шараның тек үшеуі бойынша ғана жұмыс басталды. Бір жыл ішінде кеңсе тауарлары 64,4%-ға қымбаттаған. Ұлттық статистика бюросы шілде айының биылғы және өткен жылғы көрсеткішін салыстырып осындай дерек жариялады. Атап айтқанда мектеп дәптері 77,2, қалам 38,6, түрлі түсті қарындаштар 41,9 және сурет салатын альбомның бағасы 44%-ға көтерілген. Тамыз айының дерегі әлі жарияланбағанмен күзге қарай баға тағы біршама артатыны белгілі.
Елімізде қызметкерлеріне жалақысын уақытылы төлемей жүрген 600 кәсіпорын бар. Бүгінде олардың жұмысшылар алдындағы берешегі 4 миллиард 400 миллион теңгеге жеткен. Айлығын айлап алмай жүргендер саны 18 мыңнан асады. Мұндай компанияларға еңбек министрлігі 87 миллион теңге көлемінде айыппұл салды. Оған қоса жұмысшылардың жалақысын белгілі бір мерзім ішінде қайтару туралы шарт қойды. Нәтижесінде 15 мыңнан аса азаматқа 4 миллиард теңге көлеміндегі жалақысы қайтарылды. Шілдеде электрондық еңбек биржасында жұмыс берушілер 98 мың бос жұмыс орнын, ал ізденушілер 93,4 мың түйіндеме орналастырды. Маусым айымен салыстырғанда бос орындар саны 9%-ға, ал түйіндемелер 71%-ке өскен. Бұл туралы еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі хабарлады. Ең көп бос жұмыс орындарын басқа қызмет түрлері кәсіпорындары, негізгімен жалпы орта білім беру мекемелері және ауыл шаруашылығының жұмыс берушілері орналастырды. Шілдеде орналастырылған түйіндемелер санының айтарлықтай өсуі біліктілігі жоғары ізденушілер тарапынан белсенділіктің артуы салдарынан болды. Жалпы олардың саны өткен аймен салыстырғанда екесе, яғни 22,8 мыңнан 46,8 мың адамға дейін өсті. Шілдеде жоғары білікті мамандардың түйіндемелері санының артуы байқалды. Ізденушілер белсенділігінің барлық өсімінің 61%-ын құрады. Бұл ретте шілдеде жоғары білікті мамандардың түйіндемелерінің жартысына жуығы бастауыш сынып мұғалімдері, орта мектеп мұғалімдері және пән мұғалімдері кіретін орта білім берудің педагогикалық мамандықтарынан түсті. Түйіндеме санының көбеюіне жаңа оқу жылының жақындауы және жоғарғы оқу орындары түлектерінің еңбек нарығына келуі себеп болған. Алыс жақын шетелден сапарлап келген туристер Қазақстанда 4 күннен артық тұрақтамайды. Мәдениет және спорт министрлігінің мәліметінше, елімізде санаулы күнін ғана өткізетіндер АқШ, Германия, Оңтүстік Корея және Үндістан азаматтары. Өзбекстандықтар ғана 10 күнге дейін болатын көрінеді. Елге келген ресейліктер орта есеппен 6, беларустар 5, Қытай азаматтары 3,5 күнін өткізеді. Саяхаттаушылардың басым бөлігі бірнеше күннен кейін шекарадан шығып кеткенмен, соңғы бір жылда олардың саны 3 есеге дейін артқанын байқауға болады. Олардың елде орташа шығыны шамамен 1,5 мың долларды құрайды. АқШ-тың федералды резервтік жүйесі базалық мөлшерлемені қаз қалпында сақтайтын кезге жетті. Бұл туралы федералды резервтік банк президенті Патрик Харкер мәлімдеді. Сөзінше, бүгіннен бастап 42 айының ортасына дейін қауіп-қатер төндіретін дерек тіркелмесе, шыдамдылық танытып ставканы өзгерсіз қалдыруға болады. Бәрі экономикалық ахуалға келіп тіреледі, бірақ бұған дейін қабылдаған ақшалай кредиттік саясат жүзеге асу үшін осындай шараға бару қажет. Харкер биыл резервтік жүйенің ашық нарықтағы операциясына жауапты проценттік ставкаларға қатысты шешім қабылдайтын комитетінде дауыс беру құқығына ие болды. Соңғы отырыста ол ставканы көтеруді қолдап дауыс берген. Егер ставканы көтеруді тоқтату жақсы нәтиже берсе, оны осы оған дейінгі деңгейде ұстаудың қажеті жоқ. Пандемия бізді ешқашан деп айтуға болмайтынын үйретті. Бірақ мен ставканы төмендетудің себебін қазір көріп тұрған жоқпын. Словенияда 24 сағат ішінде бір айдың нормасына тең жауын шашын жауды. Толассыз жауған жаңбырдың арты су тасқынына ұласты. Жергілікті биліктің айтуынша, бұл ел тарихындағы ең ірі табиғи апат. Нөсерден кейін туындаған су тасқыны 4 адамның өмірін қиды. Көптеген ғимараттар су астында қалып, жолдар мен көпірлер бұғатталды. Ондаған мың үй жарықсыз қалған. Апаттан келген шығын көлемі 500 миллион еуродан асады деген болжам бар. Еуропалық комиссия төрайымы Урсула фон дер Ляйен Словенияға еуродақ тарапынан көмектесуге уәде берді. Сондай-ақ Словения үкіметі НАТО-дан әскери тікұшақтар мен жиналмалы көпірлер жіберуін өтінді. Келтірілген залалдың сомасы аз емес, өйткені Словенияның 3-тен 2-сі зардап шекті және қалыпты өмірге оралу үшін біраз жұмыс жасау керек. Үндістанда коронавирустың жаңа штамы жайлап барады. Елдегі геномика консорциумы қазір Британияда кеңінен таралып жатқан ковидтің жаңа түрі эристі жұқтырғандар саны Үндістанда да артып бара жатқанын хабарлады. Омикрон штамынан тарайтын бұл вирус алғаш рет наурыз айында табылды. Осы уақытқа дейін ол денсаулық сақтау саласының мамандарын аса қатты алаңдата қоймаған еді. Алайда ғалымдар оның қазіргі таралу қарқынымен қауіптеніп отыр. Үндістанның денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше, соңғы тәуліктерде эрис 54 адамнан анықталды. Жалпы ел бойынша қазір 1574 адам ауырып жатыр.